Ата жұрт аттан түспейді ағайындар. Қашанда Қытайдағы жалпы Қытай билігі, соның ішіндегі 1,5 миллиард үстіндегі Қытай халқы, сондағы аз ұлттар демократиялы үлкен зайырлы мемлекеттерге айналып, қой үстіне бозторғай жұмыртқалайтындай танышта бейбіт заман боп, сондағы мұсылмандан ұстанған ұлттардың дініне, тіліне, дәстүріне қарсы шықпайтын бір керемет заман болғанша ата жұрттықтар аттан түспейді. Ата жұрт деген сөз 5-6 адамнан құрам тапқан шағын ұйым емес. Серікжан Білаш бастаған соңында үлкен қазақ деген халық тұрған халықаралық деңгейдегі нағыз ата жұрт. Халықаралық адам құқығын қорғаушы ретінде танылған Серікжан Білашұлының ата жұрты соның басшылығындағы. Осы ата жұрттың әр атқан таңы мен батқан күнінде күрделі оқиғалар болып жатыр. Бір министрліктің өзінің қолынан келе бермейтін жұмысты осындағы азаматтар жанкештілікпенен жұмыс атқарып келатыр. Бұған Қазақстан деген халық, ардан айтсақ әлем халқының көзі дөрі көріп, көңілдеріне әбден қанық болды. Халық бұ жағынан өзіне не істеп отырғаны, нағыз ата жұрттың еш жерде тіркелмеген және тіркелмейтін нағыз ата жұрттың жұмыстарын халық толық қанық болып отыр жұмыстарына. Соның үлкен оқиғасы Қытайдағы концлагердің жауыздығына әлемді таң қалдырып, әлемнің қабырғасын қаймықтырып отырған жауыздығына шыдай алмаған 6 бірдей азаматтың Қытай шекарасын бұзып өтіп, егеменді еркін елден өздеріне еркіндік сұрауы, бостандық сұрауы, тарихи атамекенім бар, көк байрағым бар, президентім бар, елім бар, Қазақстан халқы бар, қазақ деген халық бар деп келді олар. Бірақ олардың үміттері жерде қалған жоқ. Алды міне Қазақстандағы жалпы осы ата жұрт бастаған ұйымның, халықтың, халықаралық ұйымның арқасында Швеция сияқты мемлекеттен сайра күлсе отпай, отбасы мен бала шағасынан азаматтық алып, бостандық алып, баспана алып, сол жерде қазір Қытайдың қылмысын айдай әлемге әшкерлеп жатыр. Ал соңғы кезде келген қастары мен мұрагердің оқиғасы бұл да әлем назарын өзіне бұрды. Қазақстандағы халық та қатты алаңдады. Өзі бір жаманысының соңында жақсылық қайырлы болатын да жағдайлары бар. Ол біздің қасиетті кітабымыз Құран Кәрімде көрсетілген бір жамандық беріледі, оның соңынан шүкірлік қылсаң да жақсылық болады деп. Сол жамандықтың белгісі шекарадағы ұлттық қауіпсіздік комитетінің үлкен басшысының лауазым иесінің бұларды Қытайға кері қайтарып жіберу деген бекімі келіп отырмыз деген сөзі отқа май құйғандай Қазақстандағы қазақстандықтардың ар-ұжданын оятты, ұйықтап жатқанын оятты, ар-ұжданы барлардың отқа май құйғандай лапылдатты. Бір түрлі, бір бірлікте, бір қазақ деген ұлт өлсек, бір шұңқырда тіріп өлсек, бір төбедеміз дегенде үлкен ар-ұжданың лапылдаған асқақтығымен бой көрсетті әлемге, бірлігін көрсетті, ынтымақтығын көрсетті, ұлтшылдық. Жаным арым садақасы, малым жаным садақасы, жаным арым садақасы дейтіндей бұрыннан адамзат болғары, қазақ қазақ болғары келеатқан қасиеттерін көрсете білді. Соның міне бір белгісі осы жолғы қаңтардың 21-ші жұлдызы 2020 жылы Шығыс Қазақстан облысының Зайсан ауданындағы сотында өткен мұрагер мен қастерге өткен сот жиналысының қорытындысы. Бұл сот жиналысында халық керемет жиналды деп айтуға болады. Өте-мөте біздің ұлтшыл азаматтарымыз Қазақстанның әр тарабынан келді. Астана қаласынан қазіргі Нұр Сұлтан, Шымкент шаһарынан, Жамбыл облысынан, Алматы облысынан, Шығыс Қазақстан облысынан, басқа да саладан тақымдарын қысып келе алмағандардың өзі әлеуметтік желіде желді естіріп әңгімені осы екі жігіттің жағдайы қалай болады деп жандары қылпылдап отырды. Ұстараның дүзіндей төңкеріліп, міне бұл деген ерліктің үлкен адамзаттық деңгейде бір жұмыстың жасалғанның
белгісі деп айтуға болады ағайындар. Соның белгісі біздің, біз кейгізде аза адамдарға ренжиміз. Бұл биліктің адамы, кейбір ағайындар ренжіп жатады. Бұл ойбай бәленбай, иығына вагон тақсаны болса, оның бәрін біз басқалай қараймыз. Олай емес. Олар бойында қазақ қаны бар адам, қандай ұйымда, қандай жерде жұмыс жасаса да, өзінің қазақтығын, еркіндігін, азаттығын көрсете біледі екен. Міне соның бір белгісі осы жылғы соттағы Содия ханымның үлкен жаңағы ләззат Ақатуа ханымның жарыс сөзде көзінің ұсынысынан кейін сіз де бір қазақтың қызысыз, сіз де анасыз, бұған жан ашиды деген ойдамын деген сөзінен кейін оңғысын үлкен толғаныспен келіп жақсы ел разы болатындай шешімге келуі, келтіруі. Сосын оған қаралаушы адвокаттың, әдемене прокурордың өзінің, прокурор мырзаның өзінің тіпті оған өте жанашырлықпен жеңіл шара қолдансақ деуі. Жаңағы Содия ханымның, Содияның Қытайдағы қастер мен мұрагердің әкешесінің кәрі әкешесін ескердік, балиғатқа толмаған балаларын ескердік дегеннің өзінде үлкен бір қазақилық, мамыржайлық, дарқандық бар. Бойларындағы атадан, атаның қаннан, ананың сүтінен дарыған қазақи қандық, қандастық, имандылық, ұлтжандылық бойларында сақталып жатқаны, қандарында, қандарының тамырларында тулап тұрғандығының белгісі болды. Бұған бүткіл әлем куә болды. Сосын соттағы барлық нәрселердің ашық болуы, ондағы баспасөз адамдарының болуы міне бұл керемет болды. Бірақ біздің көңілімізге көлеңке түсіргені Шығыс Қазақстан облысының Зайсан ауданында Қытай Халық Республикасындағы, яғни Шығыс Түркістан Қытай бодандығындағы, сонда келген қазақтың ең Қазақстан бойынша жиі орналасқан жері сол еді. Сол жерде мен өз, біз ойлағанбыз, бұл Зайсанның көше көшесінде де мәшлидер, жолдар жабылып, сотқа үлкен керемет әсері болады ғой. Қастер мен мұрагер бауырларына ерекше өздерінің азаматтық үнін арғы беттен келген бір топырақта қандарының төгілгендігін көрсетеді ғой деп ойлағанбыз. Бірақ ол біз үшін арман болды. Шығыс Қазақстанның өзінің адамдарынан келді, бірақ Зайсан өңірінен ондай топырлаған үлкен қауымының белгісін көре алмадық. Бәрі де қалшылдап дірілдейді, барлығы да арғы бетті ағамыз бір еді, шешеміз бір еді, анау мынау пендешіліктер салмайды. Бойларында ұлтжандылық, ұлтқа деген бір күйініштілік, бауырға деген бір сағыныш. Дүниені көре алмадық. Осы үлкен өкініш болды. Сосын бұл сот, осы күнгі соттың қорытындысы шыққанға дейін әртүрлі ұйымдардың тапсырмасымен алып жүрген мына қырысбектер әулеті де бұл жұмысқа қатты кірісті. Кейбіреулер адвокат әкелтіңнен, ондағы мақсаттары осы қос жігітке, қос батырға бола қойсын, осылардың жұмыслары оңынан болсын деген тілек емес, керісінше мысықтабан. Мына сот, жаңадан әкелген Содия, ана Содиядағы материалдардың бәрімен танысу үшін тағы да бір жарты жыл, бір ай уақыт кетеді, одан тағы да бір жарты жыл уақыт кетеді, тағы да созбалап жаңағы буаз неменеге салып ұзартып уақытты, халықтың жүйкесін тоздырып азаматтың арызданын сағын сындыру еді. Бірақ Құдай тағала оған апарған жоқ. Халықтың тілегін, жүрегін, ниетін, азаматтардың елім жерінде білген тілектері жерде қалмады. Қазақстанның мен білуімде Қазақстан болғаннан бері үлкен бір әділ заңның салтанат құрғаны, ата заңымыздың бір асқақтық бейнесін, әділдігін көргендей болдық деп айтуға әбден болады ағайындар. Сондықтан осы күнге дейін бұл ләззат Ақатуа ханымға да талай-талай жақтан шабуылдар өтті, біліксіз деді, білімсіз деді, айтылмаған айыптар, жағылмаған күйелер қалған жоқ. Бірақ о да өз деңгейінде, өз шамасынша бір қаншалаған жұмыста тындырды деуге болады. Былайша айтқанда ақжолтай болды деп айтуға да болады. Алыс жақтан келген халықтың тілегі жерде қалмады, жұмыс заң аясында бітті. Себебі ол, егер бір адам өтсе, онда мүмкін 5 айдың ішінде ол шығып, түрмеден шығарып алып кетуге болатын еді. Бұл енді келіскен, ұйымдасқан қылмыс ретінде болғаннан кейін бұларға бір жыл заң аясында болды. Кімде кім болса заңнан аса алмайды. Сен қансың ба, қарашасың ба, ол ешкімде заңнан аса алмайды. Үйткен заң жалпыға ортақ. Сол заң аясында бұл жұмыс бітті. Қазақтың басын бір жерге тоқайластырды, қазақтың арызданының асқақтығын көрсетті. Осындай үлкен
бауырларымызға жаным жасып, алдағы уақытта әлі де тау асып, тас басып, Қытайдың консулдығындағы, Қытайдың бүгін қыспағына шыдамай келуілері, азаматтардың бері шекарасын аттап өтуі бек мүмкін. Ал итке үрдірмей, адамға білдірмей жұмыс жасап жатқандар да болуы мүмкін. Ол бірақ Қытай үшін тиімді, біз үшін тиімді емес. Біз ашық, демократиялы, зайырлы мемлекет болғаннан кейін Қазақстан, біз әрқандай нәрсені өте-мөте азаматтардың ар-ұжданына саятын, халықтың жан дүниесіне саятын, біздің болашақ ертеңгі ұрпақтарымыздың келешегіне саятын мәселелер келгенде, біз оны сабырлап күбірлеп емес, айдай әлемге айғайлатып отырып, бітіруге болады. Осы күнге дейін кейбіреулер тапсырма алып, бұл Қытайдан қылмыскер екен бұлар, Қытайдан мал ұрлығымен араласқан екен, анау-мынау деп келді. Ал осы олар соттың маңайына баруға олардың шамалары келмеді. Барса ол жерде жиналған халық олардың көзіне шұқитын еді. Ал бұдан кейін де соттар қалай созбалаңдады. Әлі де осы екеуін Қытайға кері қайтару пиғылы болды. Ол жерге сол адамдардың өздері де барды. Бірақ олар жердің бетімен барып, астымен қайтқандай болды. Өйткені олардың арамза пиғылы да жер жастанды. Халық Алла Тағаланың 99 есімінің біреуі. Халық барда қарағым қауіп бар ма деп Қадыр Мырза деп айтқандай, халық өзінің халықтығын, алыптығын көрсетті. Осындай қазаққа береке бірлік болса, аспайтын асу, алмайтын қамал жоқ. Құрметпен Нұрқан Сұлтанбайұлы Сәменбет, тәуелсіздіктің алғашқы алтын бесігі Алматы шаһарынан. Бүгін қаңтардың 23-ші жұлдызы 2020 жыл. Менің байланыс телефоным 8702-319-04-61. Аяқтады.